Деген жігіттерге мысалы, үйленейін деп жүрген жігіт болса, үйленейін деп жүрген қыз болса, сен бірінші жанды ізде, тәнге қарама. Мысалы, пайғамбар саллаллаху пайғамбарлық келмей тұрған кезінде, 25-ке толған кезінде, Алланың тағдырында үйленуі керек болған кезде, пайғамбарымыз саллаллаху жаны таза. И бұл жанға таза жан керек. Сонда күллі Меккеде қаншама сұлу әйелдер болса да, қаншалаған текті әйелдер болса да, Алла тағала оған таңдаған кезде Хадишаны таңдады, Хадиша анамызды, радиаллаху анха. Өйткені жаны, мына жан, мына жан үшін құлағалы тұр. Сіз жан дегенде жан, мына жанның мақсаты, қараңыздар, мына жанның жолы, яғни пайғамбарымыз саллаллаху осыған қызмет еткелі тұрған жан ғой. Осы екі жан, мына жан одан 15 жас үлкен болса да, сәйкес келген осы болды. Өйткені кәрілік денеге, анатомияға тән нәрсе болса да, мысалы айтайық, үлкендік, жанға ол нәрсенің қатысы жоқ. Сондықтан мына жанның жанға кейін қосылған кезде, екеуі некелескен кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алла тағала Хира үңгіріне кете беретін болды. Рамазан айы бойы Хира үңгіріне кетеді. Алла тағала солай қалады. Көңілін сол жаққа бұрды да, уақи түсетін болғандықтан. Сонда сол тауға кетіп баратқан күйеуіне қаяққа кетіп баратсың деп айтпаған. Керісінше сыйлайды ғой сол жанды. Көрдің бе? Жанның мақсатын сыйлайды. Бірге ойлайды сол нәрсені. Соның тамағын апарып береді. Таусылып қалса. Сондықтан ең бірінші жанды ізде, тәнді емес. Жанды іздейтін болсаң, сол жан күллі нәрсені сұлу қылады. Не сондай әйелге мүмкін жаным деп айта аларсың. Әйтпесе басқасына тәнім деп айтуға болады деген нәрсе. Кейін жан ол оңай нәрсе емес. Ол құлау керек сенің мақсатыңа. Сондықтан үйленген кезде өзің сол сен оның тәніне ғашық болдың да, үйленіп аласың да, сосын мына мінез дұрыс емес екен дейсің. Неге? Өйткені сен жан іздеген жоқсың ғой. Сен жаңағы көзбен іздедік қой біз. Мына көздің ауруларымен бүйтіп-бүйтіп жүріп өзімізге келетін былай, анау былай былай дегендей қылып. Сондықтан тазалықтың күлсі жанда. Егер соны жанына сәйкес, өз жаныңа сәйкес нәрсені алсаң, ол сені де, әйеліңді де, жаңағы ана, ата-анаңды да тірі болса бақытты қылады ол.